Көз бояушылық емес, нақты іс керек. Өңір басшысы Дархан Сатыбалды Сарыағашқа жұмыс сапары барысында осылай деп атқан мінерлерді сынады. Сонда шипажайы, құнарлы жері мен еңбекқор тұрғындарымен әйгілі аймақта жауаптылар бүгінге дейін сөзден іске көшпеген бе? Көшпелі мәжілісте мәселелер ашық айтылды. Әр істің санынан бұрын сапасы қажет. Облыс әкімі Сарыағаш ауданындағы іс-сапары барысында бүгінге дейін атқарылған жұмыстардың барысын назарға алды. Денсаулық, білім, инфрақұрылым, тазалық салаларында түйіні тарқатылмаған, күрмеуі шешілмеген мәселе көп. Мәселен, ауданның қоқысқа толғандығы, жолдардың тозығының жеткендігі, жастардың жұмыссыздығы сынды тақырыптар аяқсыз қалған секілді. Бұл ретте Дархан Амангелдіұлы ауданның тізгінін бірнеше ай бұрын қолға алған Арман Абдуллаевқа туындаған түйткілдерді жабулы қазанға үйінде қалдырмай қолға алуды тапсырды. Өйткені сіздер жұмыс істемейсіздер, солармен де басқалармен де. Аудандарда қалай үндемей отырасыз осы күнге дейін. Бұны сіздер көтеру керексіздер ғой, аудан жұмыс істемей жатыр деп. Мынандай шара көрейік, мынаны жұмысынан алып тастайық, басқа біреуді ұсынайық деп. Өйткені жай ғана цифр емес қой бұл. Бұның арқасында үлкен жұмыс орны тұр, тағы басқа көрсеткіштер бар. Ең нәтижесіне келгенде осы Сарыағаш ауданы тұрғындарын әл ауқаты ғой былайша айтқанда. Ауыл шаруашылығы негізгі бір бағыт қой бізде. Көшпелі мәжілісте аудан әкімі 2022 жылы қол жеткен жетістіктер мен алдағы жоспарларды айта өтті. Зиянкестерге қарсы жұмыстар үздіксіз жүргізілуде екенін және ауыл аманаты пилоттық жобалар жайлы баяндады. Ауыл аманаты пилоттық жобасы бойынша біз Жібек жолы ауылдық округі мен Жартүбек ауылдық округін алғанбыз. Қосымша қазір Құркөлес пен Қызылжар ауылдық округін қосайын деп жатырмыз. Жалпы Жібек жолы ауылдық округі бойынша сүтті бағыттағы мал шаруашылығын, құс және жылқы шаруашылығын дамытуды қолға алмақшы болып отырмыз. Бұл жерде бір кооператив құрылатын болады. Жібек жолы 2023 деген құлпынай пилоттық жобасын қолға алайын деп жатырмыз. Бұл жерде де біз Жартүбек ауылдық округінің төңкеріс елді мекенін пилоттық жобаға енгізіп отырмыз. Облыстық әлеуметтік бағдарламалар басқармасымен келісіп, шегірткеге зиянкестеріне қарсы күрес қарқынды жүріп жатыр. Жалпы өңделетін жердің көлемі 23.6 мың гектар жер, зерттелетін аумағы 110 мың. Бүгінгі таңда қазір зиянкестердің орналасқан аумағы 16.2 мың шаршы гектарды құрап отырды. Оның ішінде экономикалық зиянды шегінен асқандары 8.3 мың гектарды құрап отыр. Бүгінгі таңда 6.3 мың гектар жер өңделді. Сондай ақ Сарыағаш ауданында 1125 салық салу нысаны мүліктерін 5 миллиард 824 миллион теңгеге бағалаған. Бірақ аталған нысандардың нарықтық бағалау құны 85 миллиард теңгені құрап отыр. Яғни 17 есе жоғары. Бұл салықтың төмендеуіне әкеліп соғуда. Денсаулық сақтау және білім саласының деңгейін көтеру, ауданның инфрақұрылымын жетілдіру, жолдарды жөндеу, көгалдандыру жұмыстарын күшейту, жер дауларын шешу және өзге де мәселелер бойынша ұсыныстар айтылып, міндеттер жүктелді. Аяулы Мәсілханқызы Жансерік Сұлтанбек, Айғақ қоғамдық телеарнасы.